Армысыздар, құрметті де қадірменді менің сүйікті тыңдармандарым, дейірсіздар. Көзі ашып жұмғанша, менің Қытайда жүргеніме дәл бүгін бір жыл болды. Осы бір жыл менің өмірімде мәңгілікке ерекше жыл болып жадымда сақталмақ. Өйткені оған ең басты себепкер болған өздеріңіз. Сенгер жобасы мені сіздермен таныстырды. Сіздер секілді көңілі дариядай кең, жүрегі таза, пәк, мейірбан тыңдармандар барына шүкіршілік етемін. Сіздермен мен бақыттымын. Әрдайым айтудан жалықпаймын. Дирстар бар кезде сахнада Димаш болады. Сіздер болмасаңыздар сахнадағы Димаш өш еді. Мені осынау деңгейге дейін көтеріп, әрқашанда ыстық ықыластарыңызды шашудан, жылуыңызды беруден тайынбай, еш нәрсеге қамықпай, мойымай, қолдап келе жатқандарыңыз үшін үлкен-үлкен алғыс білдіргім келеді. Сіздерге деген шексіз махаббатымды сөзбен айтып жеткізу әдебиет саласының ең үлкен кәсіби мамандары да суреттеп бейнелей алуы екіталай деп білем. Сол себептен сіздермен өткізген әрбір кезеңім мені ләззатқа бөлейді. Маған ерекше көңіл күй сыйлайды. Сіздерді қатты жақсы көрем. Сіздерге деген ізгі ниетпен, махаббатпен, шын көңілмен Димаш деген бауырларыңыз, достарыңыз. Өнер ұлтқа бөлінбейді, тілге бөлінбейді, нәсілге, дінге бөлінбейді дейді. Мен осы уақытқа дейін бұл төңірегінде біраз күмәнданатынмын. Бірақ әлемдегі бірліктің, татулықтың, музыкада тіл жоқтығын дәлелдей білген, адамзатты бірнеше халықтарды ұштастыра білген үлкен әулет ол дейірсіздер. Сіздер мен үшін бейбітшіліктің, татулықтың, бірліктің символысыздар. Сол себептен сіздерге деген риясыз, жасым небәрі 23-те болғандықтан балалық көңілім сарқылмайды ешқашанда. Осынау қолдауларыңызға үлкен-үлкен рахмет. Қатты жақсы көрем. Әлі де талай биік белестерді, биік шыңдарды бағындырып, асау тайдай шабысымыз одан сайын әрмен күшейе түсіп, бітіміміз одан әрмен бөлектеніп, шағылмаған шыңдарды бірге шағамыз деген ниеттемін. Мен осы уақытқа дейін болғандарыңыз үшін үлкен рахмет. Қатты жақсы білемін.